Армағайым, еліміздің басты арнасын тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Бірлік Берікұлы, сурдодармада Самал Жантемір. Ақордада Беларусь президенті Александр Лукашенконы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев сән салтанатымен қарсы алды. Алдымен президенттер шағын құрамында келіссөздер жүргізіп, негізгі мәселелерді талқылады. Ал кеңейтілген отырыста Қазақстан президенті бұл бас қосудың өзара ынтымақтастыққа тың серпін берілетінін атап өтті. Қасым Жомарт Тоқаев тараптар елдер арасындағы сауда көлемін арттыруға мүдделі екенін де жеткізді. Сонымен қатар гуманитарлық салада өзара байланыстарды нығайтуға да ниетті. Нас связывают традиционные узы дружбы, сотрудничества. Ең жақын мемлекеттердің өзара қарым-қатынасында талқылауды, нақтылауды және оны шешуді қажет ететін кейбір мәселелер туындайды. Менің ойымша, басталған келіссөздер нәтижесінде өте маңызды келісімдерге қол жеткіземіз және олардың барлығы жақын арада жүзеге асырылады. Сондықтан бүгін қол қойылатын келісімдер мен бірлескен мәлімдеме мемлекеттер арасындағы ынтымақтастықты ілгерілетуде алға жасалған өте маңызды қадам болып саналады. Казахстан наш ключевой торговый партнер. Беларусь пен Қазақстанның қарым-қатынас деңгейі екі жақтың да барлық стратегиялық мүдделеріне сай келеді. Бұл көп жылдық еңбектің нәтижесі. Соның арқасында біз болашаққа үлкен жоспар құра аламыз. Минск пен Нұр-Сұлтан қалаларының арасында барлық деңгейде тиімді әріптестіктің тәжірибесі мен сенім қалыптасты. Біз кез келген тақырыпты ашық талқылай аламыз. Қазақстан мен Беларусьтің арасындағы тауар айналым көрсеткішін миллиардтық межеге жеткізуге жақынбыз. Келер жылдан бастап, Құрық теңіз порты арқылы ірі қара мал тасымалдана бастайды. Бразилиядан Абердин Ангус асыл тұқымды сиырлар теңіз арқылы елге жеткізілмек. Пилоттық жобаны Қазақстанның ет одағы қолға алып отыр. Сырттан келетін малды тіркеп, оның санитарлық жағдайын тексеру үшін 5000 бас ірі қараға арналған карантиндік аймақ салынады. Қазір паромдық кешен жанынан бұл мақсатқа 20 гектар жер бөлінді. Онда малда 30 күнге дейін ұстайтын болады. Бұл жоба Құрық портының мал тасымалдауындағы транзиттік әлеуетін де арттыруға мүмкіндік береді. Қазір карантиндік аймақтың жобалық сметалық құжаты жасалып жатыр. Жоспар бойынша осы жылдың соңына дейін құрылысты бастап кетпек. Транзитпен немесе басқа елдерге кету мүмкін, немесе біздің Қазақстанның ішіндегі, мысалы, солтүстік өңірлерде сол малдар ары қарай өзі жаңа айтқанды бағытында жеткізілуі мүмкін. Дегенмен бұл жоба өзінің нәтижесін береді. Бұл 5000 бастық жобаның жүзеге асуы қосымша бізге жұмыс орындарын ашады, инвестиция болып есептеледі. Сонымен қатар жаңағы кормовой базамызды, жем шөп базамызды жеткізуге толық мүмкіндік бар, қамтамасыз етуге. Ақтөбе облысында 83 мыңға жуық адам тегін дәрі дәрмекпен қамтылуда. Тізімге кірмей қалған Ұлы Отан соғысының ардагерлері мен оған теңестірілген азаматтарға да медициналық көмек көрсетіле бастады. Бұл мақсатқа орай жергілікті бюджеттен бөлінген 140 миллион теңгеге қажетті препараттар алынды. Тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлының материалы. Қан қысымынан зардап шегетін Ахмет Жаңабаев тегін дәрі-дәрмекпен қамтылып отырған ақтөбеліктердің бірі. Үш жыл бұрын дертке шалдыққан ол дәрігерлердің бақылауына алынған. Денсаулығын жиі тексертіп, мамандардың кеңесін алып тұрады. Ал қажетті препараттардың ақысыз беріліп жатқанына қуанышты. Давление ғой. Ұзын құлақ, бас ауырады. Тоқ уақытына қарап емдеп дәрісін беріп жатыр. Әрине үлкен көмек болды деген. Қазір бәрі қымбат. Дәрі бергенде рахмет. Қаладағы нөмірі 4-ші емхананың бұл дәріханасына күніне ондаған адам келеді. Өткені қызмет көрсету аумағындағы 70 мың адамның 10 мыңы диспансерлік есепте тұр. Сәйкесінше тегін дәрі-дәрмек алуға тиесілі. Қажеттілікті толық қамту үшін биыл емхана 300 миллион теңгеден астам қаржының препараттарына тапсырыс берген. Нәтижесінде бұл жүйеде мәселе жоқ. Дегенмен кейбір науқастар отандық дәрілердің пайдасы аз дейді. Вот они менее эффективные. Жергілікті өндірушілердің өнімі пайдалы болмайтын секілді, әсері аз, дәрі көмектеспейді. Емхананы немесе өзге адамдарды кінәлап отырғаным жоқ, бұл менің жеке пікірім. Әсіресе қан қысымына берілетін дәрілерден пайда болмай тұр. Ал диспансерлік есепте тұрған біз секілді науқастарға тегін берілуі өте керемет. Бұл үлкен көмек болып тұр. Ал дәрігерлердің айтуынша, дәрілердің әртүрлі әсер етуі табиғи құбылыс, бірақ сапасына қатысты ешқандай шағым жоқ. Себебі орталықтандырылған жүйе СК фармация арқылы жеткізілетін отандық және шетелдік препараттар тиісті сертификатқа ие. Кейбіреуге көмектеспейді дейтін, ол көбіне бізде Қазақстан дәрісін айтады. Бірақ бізде сахарный диабетпен тұратын адамдардың көбіне Қазақстан дәрілері беріледі. Антарис, глюканил, глидия, гликозид бәрі қазақстандық. Бәрі оны көмектеседі. Тек бізде көбіне харлон препаратына
көбісі айтады, көмектеспейді. Бірақ если ол көмектеспейді десе, біз басқа дәрілерді бере аламыз. Шетелдің дәрісі ола ма, қайындай керек, оны врач береді, назначение, сонымен береміз біз. Жалпылай алғанда өңірде тегі медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі тұрақты жүреуде. Облыстағы 82600-ден астам азаматқа уақытылы дәрі беріліп келеді. Ал науқастардан қатары көбейсе, бір апта ішінде қажетті дәрі-дәрмекпен қамту жолға қойылған. Қолдауға мұқтаж егде жастағы азаматтарға көмектесу жергілікті бюджет есебінен жүзеге асуда. Тізімге кірмеген бұйрыққа мына Ұлы Отан соғысының ардагерлері бар, және оған теңестірілген біздің азаматшылар бар, және сирек кездесетін аурулар бар. Оған біз жергілікті бюджеттен қосымша қаражат қарастырып отырмыз. Ол үшін биыл 23 ауру бойынша 142 миллион теңге көлемінде қаражат бөлініп, сол бойынша қазір қамтамасыз етіліп жатыр бізде. Енді алдағы уақытта да осындай жұмыстар жалғасын табатын болады. Қазірдің өзінде келер жылға қажетті дәрі-дәрмек көлеміне тапсырыс берілген. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе. Жаһаннан бірер ақпары. Сирияның қарулы күштері мен күрд жасақтарының өкілдері түрік әскері елдің солтүстігінде жарияланған ымыраны бұзды деп мәлімдеді. Айтуларынша, екі ел шекарасында орналасқан Рас әл-Айн және Хасеке қаласының маңында әскери іс-қимылдар жалғасып жатыр. Атыс шабыс салдарынан қаза тапқандар жайлы мәлімет жоқ. Осы айдың басында Түркия көрші Сирия аумағында әскери операция бастаған болатын. Анкара екі ел шекарасына таяу өңірді ланкестерден азат етіп, қауіпсіз аймақ құруға ниетті екендерін айтқан. Алайда бірнеше күн бұрын Сочиде өткен келіссөздер барысында Түркия әскери іс-қимылдарын тоқтатуға келісті. Ұлыбритания премьер-министрі қауымдар палатасына мерзімінен бұрын парламенттік сайлау өткізуді ұсынды. Борис Джонсонның пікірінше, бұл елді саяси дағдарыстан алып шығудың бірден бір жолы. Ұлыбритания Еуроодақ құрамынан биыл 29 наурызда шығуы тиіс еді. Алайда парламенттің төменгі палатасы Brexit шарттары туралы келісім жобасын 3 мәрте кері қайтарған. Салдарынан Еуроодақ Brexit мерзімін 31 қазанға дейін ұзартуға келіскен. Енді бұл мерзім тағы 3 айға кейінге шегерілуі мүмкін деген болжам бар. Ал ақштың Калифорния штатында орман өрті дес бермей жатыр. Тілсіз жау 2000 гектар аумақты шарпы бүлгірген. Қызыл жалынмен күреске 500 өрт сөндіруші, тікұшақтар мен ұшақтар тартылды. Жергілікті билік 50 мың адамға қауіпсіз жерге көшуге кеңес берді. Бұған қоса штатта 500 000 астам тұрғын жарықсыз қалған. Бұл орман өртінің таралуын болдырмау үшін жасалып отыр. Себебі былтыр өңірді жайлаған қызыл жалынға электр желілерінің зақымдануы себеп болса керек. Биыл жағдай қайталануы мүмкін деп қауіптеніп отыр. Метеорологтардың хабарлауынша екпінді жел үдей түседі. Демек, штатта өрттің жаңа ошақтары пайда болуы мүмкін. Ел жаңалықтары. Петропавл қаласы қоқысқа көміліп барады. Экологтар осылай деп дабыл қағып отыр. Өйткені мамандар 5 аудан мен облыс орталығы аумағында ғарыш арқылы жерді суретке түсіріп, қатты тұрмыстық қалдықтар тасталған 884 орынды анықтады. Олардың барлығын тұрғындар заңсыз өздеріне ыңғайлап жасап алған. Жауаптыларға талай мәрте ескерту де жасалды. Алайда оған құлақ аспай, экологиялық талаптарды орындамаған 7 ауылдық округтің әкіміне жалпы сомасы 353 мың теңгеден астам айыппұл салынды. Мұндай тексеріс жұмыстары алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Экология департаментінің қызметкерлері болашақта жағдай оңалмаса, аудан әкімі орынбасарларын да әкімшілік жауапкершілікке тартуды көздеп отыр. Бүгінгі күнде осы Петропавл қаламызда 80-нен астам осындай қоқыс үйінділері бар. Бірақ та оларды жою жұмыстары нашар жүріп жатыр. Бүгінгі күнге қаламызда 6 қоқыс үйінділері жойылған. Міне, өзіміз көріп отқандай, бүгін рабочий кентінде осындай жұмыстар өткізіп жатыр. Және де жұмысты нашар жүргізген үшін біздің инспекторлармен 7 селолық әкімдерге айыппұл салынды және нұсқама берілді. Жамбылдық полицейлер қызметте әмбе бап. Олар жолдағы қауіпсіздікті қамтамасыз етіп қана қоймай, акушерлік гинекологиялық қызметте көрсете алады. Тәртіп сақшылары бұған арнайы дайындалып бейімделген. Солардың қатарында Тимур Сейтімбетов пен Бақытжан Наурызбаев та бар. Жуырда патрульдік полиция батальонының қызметкерлері жол үстінде жүкті әйелді босандырып алған еді. Оқиға Алматы-Ташкент бағытындағы тас жолда болған. Бір ой болды, кішкене бала аман есен босанып, не қылсын деп. Соған қарай жұмыс істедік. Бала 4 килограмм босанды. Аты қазіргі Ерсұлтан есімін қойдық. Звондап хабарласып тұрдық.
Бұл біздің жұмыс болғаннан кейін, парыз болғаннан кейін соған жұмыс істедік. Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде басталған Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының 3-ші кезеңіне үміткерлерді анықтау жұмыстары жалғасып жатыр. Жоба жүзеге аса бастаған уақыттан бері оған 5000-нан астам адам қатысқан. Мәселен, Батыс Қазақстан облысында алғашқы 2 жылда 100-ден жүйрік есімдер сапынан табылуға үміткер ретінде 75 адам ұсынылыпты. Олардың жас шамасы 30 бен 85-тің аралығында. Арасында өңірде тұратын 7 этностың өкілдері бар. Әр салада ерекшеленген еңбек адамдары қоғамда өзіндік болмыс бітімімен дараланған тұлғаларды аймақ тұрғындары дауыс беру арқылы анықтайтын болады. Биыл сол жобаның жанынан бюро 100 деген арнайы топ құрдық. Бұл топ қоғам белсенділерінен, яғни жастардың, үлкендердің алдында жүрген белсенді адамдар. Өз деңгейінде қоғамның елдің өсуіне үлес қосып жүрген жастармен кездесіп, сөйлесіп, осы бағдарламаның яғни маңызын түсіндіріп, қалай қатысуға болады, кімдер қатыса алады, соның барлығын түсіндіріп, және Оралдан 2-3 мықтыны ұсыну үшін келдім. Спортта үлкен жетістіктер жетіп келе жатырмын. Бұйырса алда да үлкен жетістіктер жетемін деп сенемін. Осы 100 жаңа есімге кіріп жатсам, жауапкершілік артады. Бұдан да ары қарай көптеген жетістіктер жетемін деп ойлаймын. Талдықорғандықтар қоян-қолтық ұрыстан әлем кубогының жеңімпазы Жандос Асқарбекұлын қарсы алды. Төрткүл дүниенің кіл мықтылары бақ сынаған дода Германияның Лейпциг қаласында өткен болатын. Байрақты бәсекеге еліміздің атынан 7 спортшы қатысты. Олар 1 алтын, 2 күміш және 4 қола медаль еншілеп, командалық есепте 3-ші орын алды. Ал жекелеген сында Жандос Асқарбекұлы ғана жеңімпаз атанды. Ол 80 келіге дейінгі салмақта өнер көрсетіп, қарсыластарын айқын басымдықпен ұтқан. 7 жылдан бері осы спортпен шұғылданып келе жатқан Саңлақ бұған дейін де талай жарыстарда топ жарды. Елу команда 200-ден аса спортшы болды. Бірінші жаңағы қарсыласымыз поляк жігіті болды. Екінші жігітіміз жаңағы Өзбекстанның азаматы болды. Финалда Россия жігітімен кездесіп ұттық. Сонымен бірінші орын алдық. Алда кубок президенті бар. Соған дайындаламыз. Нұрсұлтан қаласында болады. Ол жерде мақсатым мен бірінші орын ұту керек. Осындай балалар көбейе берсін. Мемлекетімізді бүкіл дүниесіне таныстыра берсін. Біле берсін біздің қазақтың балалары қандай екенін. Әзірге болса...